Армысыздар, Нар ТВ арнасының құрметті көрермені. Бүгінгі анаға тағзым бағдарламасының құрметті қонағы, белгілі ұстаз, мәдениет саласының үздігі Бейімбет Қалдыұлы Мелдеханов. Бүгінгі таңда Бейімбет Қалдыұлы біздің республикаға белгілі Тау Самалы оқу сауықтыру орталығының директоры. Қош келіпсіз студияға. Беке, сіз көп балалы отбасыдан шыққан перзентсіз. Табиғаты сұлу, керемет қасқасудың тумасысыз. Сол сіздің өлкеңізден белгілі суретшілер шыққан, ақындар, жалпы өнер адамдары. Сондықтан болар сіздің өнер саласын таңдағаныңыз. Сіздің анаңыз Дәнекүл Ниязбек қызы туралы әңгімені осы сіздің мына ұлдардың ішінде, 9 перзенттің ішінде жалғыз сіз осы мәдениет саласын таңдадыңыз. Сондықтан жүрегі нәзік ұлымен сұхбаттасуды жөн көрдік. Анамыз туралы әңгімені өзіңіз бастасаңыз. Өмір баянына тоқтасаңыз анамыздың. Әрине, жаңа біздің туылған жерде, туған өлкемізді айтып бастап жатырсыз мына бағдарламаны. Шын мәнінде мына Қасқасу жері, мына Төле би ауданындағы ең бір көркемді әсем тау бөктеріне орналасқан, біз үшін тіпті осы оңтүстік өңір үшін киелі жер, құтты мекен. Сол жерде, сол мекенде өстіп, Сайрамсудың таза суын іштіңіздер, керемет ауасымен демалдыңыздар. Ол енді күнделікті табиғатын тамашалап, ол жерде міндетті түрде не суретші, не ақын болу керек. Өте дұрыс айтып жатсыз. Оның үстінде бір ғана Сайрамсу емес, бұл Қасқасу елді мекені, Қасқасу елді мекенінде орналасқан жері, біз өзіндік бір ерекшелігі бар. Мынау жоғарыдан Сайрамсу өзені ағып келсе, мына жағынан Қасқасу өзені ағып келеді, мына жағынан Қарасора өзені ағып келеді, мына жағынан Жаңғақты өзені ағып келеді. Сол төрт өзен қосылып Сайрамсу өзені болып ағады. Енді ол жерде жаңа өзіңіз айтқандай өте ауасы таза, суы таза, өзі бір керемет жер. Жаңа айтып жатырмын, киелі жер біз үшін, құтты мекен деп айтып жатырмын. Сол жерден көптеген танымал өнер майталмандары, тіпті ел басқарған үлкен азаматтарды, жалпы осы еліміз үшін, жеріміз үшін қызмет атқарған үлкен тұлғалар өскен жер. Ол енді жаңа өнер саласына келетін болсақ, жаңа айтып жатсыз, көптеген суретшілер, әншілер, бишілер шыққан жер деп. Соның ішінен бір ғана мысалы, осы мына Төле би ауданынан уақытысында мына одақтың кезінде 24 суретшілер одағының мүшесі шыққан болатын болса, сол 24 суретшілер одағының мүшесінің 17-сі осы Қасқасу өңірінен шыққан. Соның өзі біраз нәрсеге айғақ қой деп білемін. Енді жаңа мына ана туралы мына бағдарламамыз тікелей анаға байланысты болғаннан кейін, әрине біз жаңа үлкен отбасының мүшесі деп жатсыз, ол рас. Мына анамыз, әкеміз марқұм 9 ұл өсірді, 6 ұл 3 қыз. Сол 6 ұл 3 қыздың ішінде мен 7-ші болып келемін. Енді біздің кешегі бағдарламамызды да 7-ші перзент еді. Жалпы бір келген қонақтарымыздың барлығы бір отбасында 7-ші перзент, не 9-ші перзент. Бұның өзі де бір жақсылыққа жоритұғын бір жағдай екен. Қасқасуда әрбір отбасында көп балалы отбасылар 9, 10, 11, 13 перзент келтірген. Аллаға шүкір, перзентпен дәулет көпті кетпейді дейді. Енді сіздердің отбасыларыңызда анамыз 9 перзент келтірді. Мен марқұм Аймақан ағамызды еске түсіріп отырмын. Белгілі қаржыгер еді. Нұрмақан ағамыз зейнеткерлікке шықты жақында. Ол кісі өзінің саласындағы, мынау сот саласындағы, сот жүйесіндегі танымал мықты маман. Жалпы сіздің үйдегі анамыз Дәнекүл анамыз өмірге 9 перзенттің барлығын бір елге танымал, елге қызмет жасайтұғын перзенттерді келтірді. Бірақ ол кісінің туылғаннан мынау
жетімдікті де ертерек көрді, қиыншылықты да ертерек көрді. Байдың ұрпағы, белгілі даналардың ұрпағы болған екен. Осы анамыздың мынау жаңа өмірбаянына тоқтасақ. Әрине, жаңа дұрыс айтып жатсыз. Анамыз 1920 жылы туылған. Ол кезде мына қазіргі мына Майбұлақ деген ауыл осы Төлеби ауданында. Ол кезде Майбұлақ деген аты болды ма, болған жоқ па? Бірақ құжаттарда нөмірі бірінші ауыл деп белгіленген. Онымен қазір мына Майбұлақ тарихи атауы тарихи, ол ежелден келе жатқан, дұрыс ол. Сондай атауы болса керек. Сол жерде Ниязбек деген үлкен, енді қазіргі тілмен, заманауи тілмен айтқанда қазір экстрасенс деп атады, көріп кел деп атады, басқа деп атады. Сондай бір дәулетті, сондай азамат болған. Нағашы атамыз, шешеміздің әкесі Ниязбек Балпоғұлы деген кісі болған. Ол кісі сол өңірге өте абыройлы кісі болған. Өте бай, өте дәулетті. Сол кезде мынау тарихта қазір орын алған, тарихта аты болған осы Төлеби ауданында қазіргі мынау Киелітас ауылы дейді. Сол жерде Ордабек болыс деген үлкен азамат болған. Сол кісімен отбасылық дос болып, сол кісімен жаңағыдай жақсы қарым-қатынаста болған. Мынау Совет өкіметі орнағаннан кейін өздеріңіз білесіздер ғой, 20-шы жылдан бастап одақ құрылып, неғығаннан кейін жаңа байқұлақтарды жер айдап, мал бүлкін тартып алып, өздерін жер қуғын сүргінге ұшыратып, жер аударып, көшіріп жатты. Сол кезде біздің атамызды, сондай бір қиын заманда жаңағы біздің нағашы атамыз, анамыздың әкесі Ниязбек бабамызды сол Ордабек болыстың отбасымен бірге екі отбасыны Орынборға жер айдаған екен. Ол 27-28 жылдары, сол жылдары біздің анамыз 7-8 жаста. Небәрі 7-8 жаста. Өте қиындықты көп көрген, сол Орынборда әрине енді жер аударып барған кейін белгілі ғой қалай тұрады. Ол жерде бір 2-3 жыл тұрғаннан кейін отбасымен, жаңағы Ордабек болысының отбасымен екі отбасыны Оралға қарап көшкен. Яғни екі тату-татты отбасыны қаншама ажыратқысы келсе де ажырата алмаған. Бірге жер аударды, бірге Оралға көшіп келді. Сол қиындықты да бірге көрді. Бірге көрді. Сөйтіп Оралға келген кезде жаңа Ордабек болыс енді сондай қиындықты ол екінің бірі көтере бермейді ғой. Оның үстінде жасы біразға келіп қалған кісі болса керек. Сол жерде дүние салып, ол кісіні сол жерде жерлеп, кейін ол кісінің отбасы, жаңа біздің анамыздың отбасы, мынау Қазақстанға келуге болмайды. Өйткені бұл жақтан жер айдағаннан кейін мынау Өзбекстанды барып паналап, осы Әңгірен өңірінде барып тұрған. Сол Әңгіренде тұрып, анамыз қанша қиыншылық көрсе де, жаңағы атамыздың мен көз ашықтығы, атамыздың сондай бір данышпандығы, даналығы шығар, жаңа балаларының бәрін, қыздарының бәрін өзі сондай қуғын сүргінде жүрсе де, мүмкіндігінше оқытуға, білім беруге тырысқан. Соның әсері болса керек, жаңа әкем, анамыздың ағаларының бәрі жаңағы сол кездегі жоғары оқу орындарын бітірген, жаңа төрт ағасы жоғары оқу орнын бітіріп, төртеуі де осы отан қорғауға соғыс басталған кезде соғысқа аттанған. Біздің анамыз? Біздің анамыз 41-ші жылы сол Ташкент қаласындағы медучилищені бітірген. 41-ші соғыс басталардың алдында ғана бітірген. Соғыс басталғаннан кейін енді жаңа сондай жанашыр ағалары, сондай бауырмал бір-біріне сондай кісілер болған. Анамызды медучилищені бітірген кезде соғысқа алып кетіп қалады деген қауіппен анамызды әйтеуір есебін тауып осы елге, осы жаңа туған жерлері Майбұлақ ауылына әкелген. Әкеліп анамызды қалдырып өздері сол Өзбекстаннан төртеуі де соғысқа аттанған. Төртеуінің бәрі түгел оралды ма? Төртеуінің үшеуі сол соғыста қаза тауып, біреуі оралып, біреуі елге келгеннен кейін үлкен қызметтер атқарып, әйтеуір елдің болашағы, жердің болашағы демекші қызмет атқарып, ол кісіде кейін денсаулығына байланысты соғыстың зардабы бар, өз жасының ұлғаюы бар, соған байланысты ол кісі дүниеден өтіп, біздің анамыз жалғыз өзі қалған. Бір ұрпақтан жалғыз өзі қалған. Жалғыз қалды. Содан әкеңізді қалай кездестірді? Әкеміз енді бұл қызық нәрсе ғой, сондай бір қиын жылдар әкеміз 39 жыл соғысқа кеткен екен, кешіріңіз. Әскер қатарына кеткен екен 39 жылы. Әкеміз 19 жылғы. Содан соғыс басталар кезде қайтатын кезде әскерге кетіп, соғыс басталып кетіп, сөйтіп соғысқа қатысып қалған. Соман 43 жылы мына Сталинград шайқасына қатысып, сол жерде жарақат алып, содан елге оралған. Елге оралғаннан кейін сол енді тағдыр қосқан шығар. Тағдырдың енді
қалай десек те ол жылдарда жарақат алған азамат елге оралды. Солай сіздің анаңызды кездестірді. Анаңыз ол кезде жұмыс істеп жүрген бе? Анамыз енді елде ол кезде енді 41-ші жылы оқуын бітіріп келгеннен кейін елге келіп әлі жап-жас қыз ғой. 41-ші жылы дегенде анамыз сонда 21 жасында бітіріп келген екен. Сонымен енді елге ер азаматтардың бәрі соғысқа кеткен, елдегі жағдай ол кезде белгілі. Әйтеуір былай қара жұмыс істеп, сонымен қатар алған білімін пайдаланып, бүкіл ауылдағы ауру сырқау, енді ел болғаннан кейін біреу ауырып атады, біреу басқа атады, ешқандай ол кезде емхана, аурухана болмаса да, өзінің сол алған білімімен соларға жәрдемін беріп, емдеген. Солай жүрген кезде әйтеуір тағдыр жолып тұрып, енді себептер болған шығар, енді ол жағын... Жарақат алып келген әкеңізді өзі емдеген болар? Жарақат алып келген әкеміз жаңағы сол бір енді өздері бір тағдыр жолықтырып бас қосқаннан кейін, ол енді ол кезде әскерде сондай соғыс болып отқанда, елде сондай жағдай болып отқанда, ол қайбір жаңағы емхана қайбір жөндеп соңына дейін емдейді. Әйтеуір былай аяғына тұрғызып жібергеннен кейін елге келген, а бірақ жаңағы бас қосып, жаңағы біздің анамызға бас қосқаннан кейін анамыздың алған білімі бар, кішкене өзі жаңағы несі бар. Сонымен осы біздің, мен есімде 68-69 жылдары әкеміздің осы жамбасынан бір үлкен кәдімгі бір 5-6 сантиметр болатын ұзындығы, сондай сүйектің жарыншағын алған. Өз алды ма? Біздің анамыз алған үйде кәдімгі бәріміздің көзімізше алып, сол уаққа дейін соны алуға дейін келтіріп, алып болғаннан кейін де өзінің жаңағы емдеп дәрісін беріп, жағатын дәрісін жағып, сөйтіп өзі емдеп жазған. Ал ана әкеміздің марқұм өзі сондай кісі болған, ешқандай қиындықты, ешқандай нені айта бермейтін, барлық қиындыққа төзімді сондай кісі болған. Сонда да болса жұмыстан бір күн қалған адам емес ол кісі де. Анамыз екеуі міне сөйтіп жүріп, соншалықты қиыншылықты көріп жүріп, жаңа айтып отырмын ғой, 6 ұл, 3 қыз өсірді. Анаңыз мынау білімді ол кезде арнайы білімі бар адамдар өте сирек болды ғой, әсіресе ауылдық жерде. Ол кісі қандай қызмет атқарды? Анамыз енді жаңа ол соғыс жылдары былай тұрсын, енді соғыс біткеннен кейін де елде сондай білімі бар, былай үлкен жұмыстарды алып кететін кісілер көп болған жоқ қой. Оның үстіне жоғары оқу орындарын бітіріп келген, арнайы оқу орындарын бітіріп келген кісілер көп болған жоқ. Ал біздің анамыз сол 41-ші жылы жаңағыдай мына медицина училищесін бітіріп келген кәдімгі жап-жақсы маман. Бірақ сондай елде сондай бір аурухана, емхана болмағандықтан ол алған білімін өзінше елге қызмет көрсетіп, жаңағыдай кімнің үйінде қандай ауру бар, кім ауырып келдім дегендердің бәрін шама шарқын келгенінше өзі емдеп жүрген. Бірақ сонымен қатар жаңағыдай енді қиын заман, колхозда мектепте мұғалім де болып істеген. Кейін жаңағы осы өмірінің осы зейнеткерлікке шыққанға дейін, ол кезде енді көп балалы аналар өзіңіз білесіз, 50 жасында шығатын болған, сол 71-ші жылы, осы 71-ші жылы зейнеткерлікке шыққанға дейін, сол қазір Төле би ауданы, бұрын Абай колхозы дейтінбіз, Абай колхозы деген колхоз болған, енді қазір колхоз совхоз жоқ қой, сол колхоздың үлкен балалар бақшасы болған, сол балалар бақшасының меңгерушісі болып қызмет істеген. Сол зейнеткерлікке шыққанға дейін солай қызмет істеген. Яғни өзінің кәсіби мамандығын байланысты жұмыс істеді, балдарды емдеді, ауылдың адамдарын емдеп. Бала тәрбиесімен айналысты, бала бақшаның меңгерушісі болып қызмет істеді. Енді былай қарағанда әкеміздің бірінші кезекте әкеңіздің дәрігері болды. Бірден бір тірегі, әкеміздің бірден бір көмекшісі болған кісі. Енді былай қазір айтады ғой жаңағыдай, әкеміз марқұм сондай жағдайда жүріп, әйтеуір үйге бір тиын әкелсе, шешеміз соны 2 тиын етті. 2 тиын әкелсе, соны 4 тиын етті. 9 баланы сөйтіп, әйтеуір ешкімнен кем қылмастан. 9-ыңыз да жоғары білім алдыңыздар. Құдайға тоба деп айтамыз, 9-ымыз да жоғары білім алдық. Әр саланың қызметкерісіздер. Әрқайсымыз әр салада қызмет істедік. Мынау бүгінде 9 перзенттің бәрі бар ма? Қазір 3-ші қайтыс болды. 6-ымыз бармыз қазір. Бір ағамыз ол ертеректе 79-ші жылы қайтыс болған, 1979-ші жылы. Одан кейін жаңа өзіңізбен де қызметтес болған, өзіңіз жақсы танитын Аймахан деген емлікен ағамыз көп жылдар осы Төле би ауданында қаржы саласын басқарды. Ол кісі 2002 жылы қайтыс болды. Өте білікті маман, өте сыйлы, нағыз аға десе аға болғандай
азамат еді, мен шын мәнінде ол кісімен араластым, білем, аға тұттық. Ол кісі 2002 жылы өмірден өтті. Анаңыз ол ағадан кейін ұзақ өмір сүрмеді ғой? Анамыз негізі енді бір құдайдың қолындағы нәрсе ғой, анамыз одан да ұзақ өмір сүрмеді. Марқұм деген іште арман қалыпты, жаңағы ағамыз қайтыс болғаннан кейін сол бір күн, мен айтайын, бір күн тіпті бір сағат сол ағамызды ойлап, сол ағамызды жоқтап, жоқтамаған, ойламаған, қиналмаған кез болған жоқ. Мүмкін соның сардары шығар, сол бір жылдан кейін 2003 жылы анамызды дүниеден өтті. Бұл енді бұл айту керек па, айту керек емес па? Бірақ енді ол тікелей сол ана туралы бағдарлама болып отқан кейін мен айтайын. Анамыз марқұм, жаңа айтып жатырмын ғой, 20 жыл туылған, 83 жасында қайтыс болды. Сол қайтыс болардың алдында бір жыл бойы жаңа ағамыз қайтыс болғаннан кейін сол анамызды, ағамызды ойлап, кәдімгі осы дастарханда отырсақ та сондай жаңа ағамыздың атын айтып, Аймаханды сондай сағындым, Аймахан деп айтып, кәдімгі езіліп қиналып отырғанын көргенде біз өзімізді қатты езіліп кететінбіз. Марқұм сол қатты әсер етті ме? Сол 2003 жылы бір жылдан кейін. Қазақта айтады ғой, атамдатсаң атамдат, ботамдатпа деп. Ботасынан айырылған ананың қайғысын жеткізу, айту өте қиын. Мынау анамыздың өмірден өтетін бір жыл бойы қайғыда болды. Сол сәттерді, өмірінің соңғы күндері есіңізде ме? Мен өмірінің, қалай десем болады, енді әркімнің анасы өзіне ғой әрине. Өмірінің соңғы күндері емес. Мен өзім ес білгеннен нем бастап, анамның бар күні де, бар минуты, сағаты бүгінгі күнге дейін көзім алдында. Ол тек өмірінің соңғы күні ғана емес. Енді бірақ енді сол өмірінің соңғы жағы жаңағыдай сондай күйзеліспен, сондай сағынышпен, сондай бір қиналыспен өткеннен кейін мен бір тоқталғым келеді. Ол енді жаңа айтып жатырмын ғой, Аймахан ағамыз деген өзі бір елге сыйлы, абыройлы, мынау ағайынға жанашыр, туысқан, бауырға қамқор, үлкен бір азамат болатын. Оның үстіне өзі бір сондай ақкөңіл кісі болатын, жаңағыдай үлкенді үлкендей, кішіді кішідей, бәрімен әзілдесіп, бәрімен сыйласып, енді бір әйтеуір бір ерекшелігі болатын ағамыздың. Мүмкін солай шығар, енді ол анамыз біреуімізді біреуімізден артық көрді, я болмаса біреуімізді біреуімізден кем көрді деп айтпаймын. Анамыз да әкеміз де сондай балажан болатын, бәрімізді сондай жақсы көретін, бәрімізді сондай сағынып, бәрімізге тек қана жақсылығын айтып, жақсы ниетін айтып, әйтеуір өте өте жақсы көретін бәрімізді. Бірақ қалай болғанда да жаңағы осы үлкен ағамыз Айекеңді, біз енді Айеке дейміз, сол Аймахан ағамызбен мынау ең кіші інім бар, өзімнен кейінгі інім, кенже ініміз қара шаңырақта отырған Құрманғали, содан кейін ең кіші қарындасымыз, ең кенжеміз, апамның, әкемнің кенжесі мына Гүлзира деген қарындасымыз астанада тұрады. Ол үшеуін енді ерекше жақсы көретін. Оны былай өзімізде байқайтынбыз, ол енді қызғанғандық емес, ол қайта қуанатынбыз, өйткені менің бауырым ғой барлығы. Бауырымды менен артық деп жатса мен неге қуанбаймын? Ол мені кем санады деп айтпаймын, бірақ ол кісіге ерекше жауап айтамын. Ананың махаббаты, ананың жүрегі қанша перзент әкелсе соның бәріне бірдей. Бәріне бірдей, ол ешқандай сөз жоқ. Аймахан ағамыздан кейін анамыз жылдық асын өткізгеннен кейін өзі өмірден өтті. Сол соңғы күнін есіңізге түсіріңізші, соңғы күнін. Мен осы еске алмай тұрып мен айтайын, егер артық болмаса, айбет білсеңіз, рұқсат болса. Айекеңнен кейін Нұрмақан деген ағамыз бар. Көп жаңағы өзіңіз де білесіз, өзіңіз де айттыңыз, көп жыл мына партия совет саласында жұмыс істеді, одан кейін мынау заң саласында жұмыс істеп, осы 30 жылға жуық уақыт осы облыстағы 5-6 ауданда соттың төрағасы болып қызмет істеді. Бүгінгі таңда зейнеткерлікке шығып, қазір мына бала шаға немере шөбересін қызығын көріп отырған жайы бар. Одан кейін жа әпкелеріміз бар, одан кейін жа мен бар. Жалпы барлығымыз білетінбіз, жаңағы именно осы, кешіріңіз, жаңағы әкеңді, әкеміз де анамыз да ерекше құрмет тұтатын, ерекше бір жақсы көретін. Ол енді тағы да айтамын, жаңағы ол бізден артық көрді, я болмаса бізден кем көрді деген емес, бірақ бір ерекше бір әйтеуір бір ерекшелігі бар тұғын. Енді сол кісі өмірден өткеннен кейін марқұм анамыз жаңа бір жыл бойы, жаңа әйекең марқұм
26 майда қайтыс болса, анамыз 27 июнда қайтыс болды. Бірақ сол бір жыл бойы айекемді ойлаумен, айекемді сағынумен өтті десем қателеспеймін. Осы қайтыс болған күнінен бір күн бұрын мен тура осы бүгінгі күнде есімде, өзіңіз де білесіз, қызметтес болдыңыз, өзіңіз танисыз, сол ауданның бір құрметті азаматтарының, сыйлы азаматтарының бірі Нұрхан Қойшыбайұлы деген ағамыз бар. Иә, Нұрхан ағайымыз көп жыл мектеп директоры болды, партия саласында қызмет жасады. Маған бір сондай бақ бұйырған, мен ол кісімен қызметтес болдым. Жалпы өзім де ұстазым деп есептеймін. Одан кейін Аймахан аға мен Нұрхан ағаның достығы бір ерекше, мынау жаңа көз алдымыздағы, ол кісінің тіпті жаңа түскі үзілісте бір-бірсіз тамақ ішпейтін. Иә, мен соны, мен осы не жаңа айтып отқан осындай осы бір мәселеге тоқталғым келеді. Ол бір жағы Нұрекен жаңа Нұрхан ағамыз бізге жақын туысқан болады. Жақын туысқан болып келеді. Екінші жағы, Айекең марқұм ол кісінің кәдімгі туған ағасындай сыйлап, сол кісінің ақылын тыңдап, одан кейін жаңа өзіңіз айтқандай, ол түскі тамақ былай тұрсын, кешкі тамақты да бірге ішетін. Кәдімгі бір меймандыққа барса, я болмаса бір жаңағы жиынға барса, міндетті түрде бірге барып, бірге келіп, бірге отырып, енді араларындағы сыйластық та бір өзгеше болатын. Иә. Сол кісі 2003 жылы зейнеткерлікке шықты. Зейнеткерлікке шығып, жаңағыдай сонша елде қызмет істеп, сонша жерде қызмет істеп. Иә, ол кісіні аудан үлкен абыроймен тойын жасап, шапанын жауып, атқа мінгізіп шығарып салды. Себебі Төле би ауданында көп деген азаматтар бүгінгі таңда сол кісінің ұстаз тұтады, жаңағы өмірлік ұстазы болған кісі. Иә, иә. Есімде Тойберді ол кісі. Сол кісі, иә, мен осыған тоқталайын деп отырмын. Сол кісі сол жаңағы зейнеткерлікке шығып жаңағыдай үлкен той жасады. Сол тойда, сол той күні жаңа марқұм анамыз, мен азанда жұмысқа кеткен үйде, сонымен әйтеуір бір себептермен бірдеңені ұмытып, сағат 10-дар шамасында үйге қайтадан келуіме тура келді. Үйге келсем, анамыз біздің үйге келіп, негізі ол кісі қасқа суда қара шаңырақта ғой, біз енді бер жақта, мынау леңгіл жақта тұрамыз. Сол сағат 10-дарда үйге келсем, анамыз үйде, жаңағы біздің үйдегі құрдасыңыз жарым Нағима екеуі далада жаздың күні столға шайды қойып, екеуі шай ішіп әңгіме қылып отыр екен. Мен сағат 10-дарда келіп, апам әзілдеп жаңағы өзі еркелетіп айтатын аты бар, енді мен айтпай ақ қояйын, сөйтіп айтып құшақтап бетімнен сүйіп отырғызып, мен енді тез бір екі пиала шай іштім де, жұмыс уақытысы ғой, жаңағы ұмытқан затымды алып қайтып кеттім, апа кешке ертерек келіп қаламын деп. Сонымен кеттім, келгеннен кейін білдім ғой, енді жаңағы Нағима айтады, апам сол жаңағы өмірінің бүкіл өмірін көз алдынан өткізіп бәрін жаңағы Нағимаға кәдімгі осы мынау кино дейміз, теледидар дейміз, тура сол кинодан, теледидардан көрсеткендей қылып айтып, жаңағы сонау жер аударылып Орынборға барып, одан жаңағыдай Оралға келіп, одан Әңгіренде тұрып, одан жаңағы оқуды аяқтап, одан жаңағы елге келіп, одан біздің әкемізбен бас қосып, одан жаңағы бәрімізді осы дүниеге келтіріп, одан қандай қиыншылықтар көріп, қандай қызықшылық, қандай қуаныштар көріп, осы бүкіл өмірін көз алдына келтіріп, жаңа сол келініне, енді ол ондай әңгімені мен әркімге айта береді деп ойламаймын. Ол енді біздің үйдегі қазақ, ол жалғыз келін емес қой, бірақ келіп сол келініне барлығын, өмірін барлық несін айтып, одан кейін енді қазір ойлаймын, сол кезде Алла тағала бір сездірді ма, е болмаса өзі сондай сәйкестік болды ма, бір не қылды ма, барлық нәрсесін айтып жаңағы келініне, айналайын Нағима, мен саған ризамын, дүние тұрғанша тұр, екі дүниеде де мен саған ризамын, бала шағаларыңды өсір, немере сүйіңдер, шөбере сүйіңдер деп өзінің ақ батасын беріп, кешке мен келгеннен кейін кешке жаңағы Нұрекенің тойына бірге бардық. Нұрхан ағаның тойына бірге бардық. Тойда енді әрине алдында жаңағы ел ағалары тойды сөйлеп ашты, одан кейін жаңағы өз тойдың тәртібі ғой, жаңағы нағашылар дейді, басқалар дейді, бірақ жаңағы ел ағаларынан кейін сол біздің анамызды, тағы бір үлкен екі үш ананы шығарып сөз бергенде, анамыз марқұм сол кезде 83 жаста ғой.
Айналайын, мен енді тура мүмкін сәл бір-екі сөзін ұмытсам ұмытып қалған шығармын, бірақ бүгінгі күнде есімде. Нұрекеңе жақсы тілегін бәрін айтты, жаңа атқарған қызметтерін айтып, өзінің ризалығын айтып, бәрін айтып келіп, айналайын Нұрхан, Аймақан екеуің егіз қозыдай ажырамастан күндізде түнде де бірге жүретін едіңдер. Сондай бір жақсы уақыттарын өтіп кеткенінде мен қатты өкінемін. Мына тойға басқа той болса келер ме, келмес пе? Бірақ мен сенің осындай тойың болғаннан кейін әдейілеп келмеуге мүмкін болмады. Сондықтан әдейілеп азанда келгем. Содан мен тойыңа қатысып отырмын. Саған бар жақсылық тілеймін. Өз өн балашағаларының қызығын көр. Немересі, шөбересі. Мен мына тойға әдейілеп келдім. Осы тойдан кейін мен басқа тойға бармаймын деді. Сол жерде білетін туған туыстары бар, басқалары бар. Кәдімгідей аяқыңды еске алғаннан кейін, ол кісіге жаңағыдай тілек айтқаннан кейін, кәдімгідей біраз адамның көңілі болса да, бәріміздің көңіліміз болса да, неге бүйтіп айтты деп. Өйткені мен бұдан кейін тойға бармаймын деген сөз қалай болғанда да бір адамға ой салатын сөз ғой. Сонымен кешке қарашаңырақта отырған інім, олар да тойдан кейін солармен бірге үйге қайтты. Сонымен ертеңінде хабар келді. Осындай анамыз дүниеден. Ойпырмай, сонда кейін енді еске аламыз ғой. Шіркін әулие адам екен ғой, тура келіп, бәрімізбен қоштасып, бүкіл елмен қоштасып, ризалығын айтып, кеткен екен ғой өмірден деп таңғаламыз. Шынында да кейін барғаннан кейін біліп отырмыз, сонда менің ұлым мен қызым сол жазғы кез ғой, жаңа демалыста ауылда сол жүрген болатын, әжесінің үйінде. Сол азанда көшеге шығып, есіктің алдында кішкене стол бар, далаға шығып отыратын. Сол жерде отырып, балам мен қызымды екі жанына алып, далада отырып, екеуіне біраз әңгіме айтып, содан кейін кәні жүріңдер үйге берейік деп үйге кіріп, өмірден өтті. Ауырған жоқ, сырқаған жоқ. Марқұм сол енді жаңағы ағамыздың өз аяғымен, өз несімен, ешкімге салмақ салған жоқ, ешкімге артылған жоқ. Сен енді солардың барлығы қазір еске түскенде, есімізге түскенде қазір ішіміз елжіреп, еріп, ойпырмай тағы да біраз өмір сүретін ақ, денсаулығы да бар еді, жағдайы да бар еді ғой, ерте кетіп қалды ғой деп кәдімгі ішіміз қатты ашиды. Өйткені мен ойлаймын, мен анамызға біз бар қолымыздан келетін жақсылығымызды жасай алдық па, көрсете алдық па, көрсете алмадық па? Сіздер көрсеттіңіздер, жасадыңыздар. Себебі мен сіздердің отбасының ұлдарында, қыздарында жақсы білем, бір кісідей білем. Шын мәнінде, шіркінай, менің де ұлдарым осындай болса екен, менің де қыздарым осындай болса екен деген әулетсіздер. Мынау ұрпақтарыңыз, әулеттің ынтымағы кетпесін, бәр уақытта абыройлы болыңыздар. Ал енді анаңыздың, құда жекжаттардың ішіндегі бір ерекше бір сыйласатын, сырласатын, бір құрдасың болсын деп айтып жатады ғой. Сондай бір тоғыз перзенттің ішіндегі бір ерекше құда құдағилар болды ма? Осындай кезде еске түседі. Бір шынында енді жаңағыдай айтып жатырмыз ғой, көп балалы отбасыданбыз деп, алты ұл үш қыз тәрбиеленіп өстік деп. Енді сонда болған кейін құдалар да бар, құдайға тоба, құдайға шүкір құдаларымыз бар. Енді марқұм анамыздың ол ешқандай құдасын бір бөліп, мына құда мынандай, мына құда мынандай, мынаусы артық, мынаусы төмен деген емес. Бірақ жаңа өзіңіз айтқандай бір ерекше бір жағдай, өзіміз де сол кездерде де кейін де ойпырмай, мына өмір деген қызық екен ғой, мына тағдыр деген осы екен ғой деп таңғалған кезіміз болған. Олай дейтінім, мына ең кіші кенжеміз, қара шаңырақтың иесі, жоқ, қарындасымыз. А, қарындасыңыз? Қарындасымыз қазір Астана қаласында тұрады, Гүлзира. Сол Алматыда GMP-ді бітірді, қыздар педагогикалық институтын бітірді. Сол бітіретін жылы ауылға хабарласып, осындай тұрмысқа шығайын деп жатырмын. Күйеу балдарыңыз осы Сарыағаш өңірінен, ол кезде Таболин дейді, қазір Дербісек болса керек, Дербісек па? Сол ауылдың азаматы Қазақтың мемлекеттік университетінің жаңа заң факультетін бітіріп жатыр. Сондай жігіт деп хабар айтып, сол пәлен күні шығып атырмын деп не қалды. Сонымен
қарындасымыз тұрмысқа шықты. Одан көп уақыт ұзамай, енді ол кезде құдалыққа шақырып, бір қауым ел құдалыққа баратын еді. Сонымен құдалыққа шақырды. Сол құдалығына бардық бәріміз. Сонда енді құданың құдіреті өмір ғой, тағдыр ғой. Осы кейде осындайларды көріп, осындайларды көріп, жаңадағы кейде ойланасың. Бұл маңлайға жазылған нәрсе болмай қоймайды деген рас екен ғой. Сол жерде құдалықта отырып, құдамызбен, құдағиымызбен бәрімен таныстырып жатыр ғой екі жақ. Сол кезде құдағиды айтқан кезде біздің анамыз құдағиға қарап, көзін алмай қарап қалды. Құдағиымыз біздің анамызға көзін алмай қарап қалды. Кейін екеуі бұлай бәрін таныстырып болғаннан кейін бір-бірімен сұрасып келсе, жаңа алдында айттым ғой, анамыз 41-ші жылы Ташкент қаласында медучилищені бітірген деп. Сол 41-ші жылы медучилищені екеуі бірге оқыған екен. Құдағиымыз. Қандай сәйкестік? Сәйкестік сол жерде сұрасып келіп, кейін енді ол құдалықтан кетті, кейін ол жағы құдалыққа барған кезде анамыз сол кезде сол 41-ші жылы сол училищені бітірген кезде түскен суреттері бар екен, сол суретті көрсетті, сол жерде екеуі қатар бірге отыр. Ол енді ол кім деп сұрауымыз да мүмкін, ол құдағыларыңыз кім, құдағыларыңыз кім деп. Енді әрине ол енді жаңа айтып жатырмыз ғой, құданың құдағидың бірі артық, бірі төмен емес, бәрі бірдей. Бірақ мынау ерекше жағдай болғаннан кейін қазір деп отырмыз, ол құдағиымыз да сол жаңағы медучилищені бірге бітіргеннен кейін мынау өмірлері де тағдырлары да ұқсас болып шықты. Ол кісілер біздің әке шешеміз 9 бала дүниеге әкеліп 9 бала өсірген болса, ол кісілер 10 бала дүниеге әкеліп жаңағы 4 ұл 6 қыз. Барлығы жоғары білімді, барлығы бүгінгі таңда барлығы үлкен азаматтар. Енді олар кім деп тағы да сұрап қалуыңыз мүмкін. Жаңа құдамыз Тәждилла Абдрахим деген үлкен азамат, сол 40 жыл бойы сол Табойын ауылында қазіргі дербісе мектептің директоры болып қызмет істеген екен. Жаңа құдағиымыз Айша құдағиымыз сол мектепте математика пәнінің мұғалім болып медучилищені бітіріп, медучилищеден кейін сол медицина саласында біраз жұмыс істеп, одан кейін жаңағы қосылған жары ұстаз болған екен. Сол қосылған жарында мүмкін сол бірге болайық, бірге жүрейік деген ой болған шығар ол кісілерде де. Кейіннен қайтадан осы мұғалімдер институтын бітіріп, сол зейнеткерлікке шыққанға дейін математика пәнінің мұғалімі болып қызмет істепті. Одан кейін танысып, енді қоян қолтық араласып, құда құдағи болып, той томалақ барлық не қызықшылықты бірге өткізіп, бірге неріп жатқан жайымыз бар. Барлық құда, барлық құдағи әрине сыйлы, бірақ анамыз Айша құдағимен жиірек кездесетін болды, жиірек сырласатын болды. Студенттік балалық шағы бірге өскен. Ол сонымен қатар өмірлері, тағдырлары өте ұқсас бір-біріне. Содан кейін жаңағы біздің жаңа кішкентай қарындасымыз мен күйеу баламыз ол кезде өзіңіз білесіз ғой, жоғары оқу орнын бітіргеннен кейін арнайы жолдамамен жіберетін жұмысқа. Ол кісілерді мына Павлодар облысы Баянауыл ауылына жаңағы прокурордың орынбасары болып бірден қызметке кетті. Қарындасымыз сол жақта мұғалім болып істеді. Сол кезде бірінші перзенттері дүниеге келгенде құдағи екі жақтағы менің әкем мен шешем, ол кісілердің Тәждилла құда мен Айша құдағи. Мынау қарындасыңыз ғой. Бұны осы қарындасымыз сол Алматыға оқуға түсуге барған кез ғой. Мынау қара шаңырақта отырған інім Құрманғали бүгінгі күні. Ол кезде сол Алматы қаласында қазақтың ауыл шаруашылығы институтында оқитын. Қазір енді қара шаңырақта тұр. Мынау мен енді ұқсамаймын. Ол кезде сен әдемі едің. Қасындағы анам. Үш баласы Алматыда бір кезде студент болып жатыр. Сол кезде анамның жаңа айттым ғой, бізге анау осы ең кішкентай ініміз бен қызымызды бір ерекше көретін деп жаңағыдай бір не қылатын болса, сенбі күні шығып кетіп, дүйсенбі күні келетін. Апа қайда барып келдіңіз десек, Алматыға барып келдім, Құрманғалиға барып келдім, Гүлзираға барып келдім деп келетін. Ойпырмай деп таңғалатынбыз. Ол кезде қазіргідей заман емес қой. Автобуспен шығады, автобуспен келеді. Артынып тартынып барады. Ол қазіргі дүкенде бәрі тұрған жоқ. Бәрін жаңағы бір сумка мына қолында, бір сумка мына қолында. Мынау ұлыма, мынау қызыма деп соны ешкімге айтпастан, ешкімге салмақ салмастан, маған мені салып жіберіңдер, мені апарып келіңдер деместен өзі барып кетатын.
соғысы бір барған кез ғой, мына жер суретке түскен. Сол кездегі біздің аналарымыз жаңағы қос-қос сумка көтергенді айтушы еді, Алла Тағала неге әйелге төрт қол бермеді деп, төрт сумка ұстайтын деп. Жаңағы әңгімемді аяқтайын. Енді жаңағы Құда қандай бір керек. Сол Айша құдағи мен Тәжділда құда мен өздері жаңа әкемде шешем екеуі өзі жастары да бір біріне қатар. Жаңа тағдырлары, өмірлері бір біріне ұқсас. Сондықтан әңгімелерде, жалпы нелерде былай өмірді түсінуі, өмірді былай қабылдауы да бірдей ұқсас болған екен, бір керемет араласып, бірге отырмаған күннің өзінде Айша құдағи, Тәжділда құда деп жаңа дастархан үстінде солар туралы әңгіме айтып, солар туралы бір жақсы пікірлерін айтып отыратын. Сол құдамыз енді ол мүмкін бұл хабарламаға, бағдарламаға қажеті де жоқ шығар, бірақ енді ол кісілер кім еді деп жаңа алты ұл, төрт ұл, алты қыз өсірді деп жатырмыз. Бүгінгі таңда сол жаңа құдаларында сол төрт ұл да, алты қыз да осы ел үшін, осы мемлекетіміз үшін үлкен қызмет атқарып жатқан кісілер. Соның бірі ғана айтайық, жаңа сол құдамыздың жаңа Тәжділда құдағы мен Айша құдағидың үлкен ұлы Рахматулла, жаңа біздің Аймақан ағамызбен екеуі қатар тұрған жастары. Сол Рахматулланың үлкен ұлы мына бүгінгі қала әкімі мына Ғабидолла Рахматулла жүр. Сол жаңа Айша құдағидың Тәжділда құданың немересі. Сонда екі өскен өнген отбасы жаңа құда болды, жаңа қай құданың бір ерекше бір ерекшелігі болды деп атсыз ғой, мен соған байланысты айтып жатырмын. Әйтпесе барлық құдамыз да барлық құда, барлық құда керемет, құданы құдай қосады дейді, бірақ солардың ішіндегі құрдас құдалардың жөні бөлек. Әрине, ол жаңа сондықтан мынау бұл керемет бір жағдай. Мынау ал енді мынау қара шаңырақтағы ұлға келетін болсақ, енді ата-анаңыз өмір бойы сол қара шаңырақта мынау кенже ұлымен, қазіргі қара шаңырақ туралы кішкене әңгімен айтсаңыз. Ол енді қара шаңырақтағы ұлдың өзі де біразға келіп қалған шығар. Ол енді өзі басқа ұлтта қайдан, бірақ мынау қазақ халқында, мынау қазақ ұлтында қара шаңырақ деген ол бір киелі ұғым ғой. Ол қара шаңырақта тұрған, қара шаңырақта қалған ұлдың ол өзі мәртебесі де биік, оның орны да жоғары, оның бұлай... Қара шаңырақ сіздерді сол анаңыз бардағыдай күтіп тұра ма? Біз қай уақытта барсақ та, қалаған уақыттарыңызда еркін бара бересіздер ме? Еркін барамыз, еркін шығамыз. Қай уақытта барсақ та қара шаңырақтағы келіндеріңіз анаңыздай болды ма? Ініміз де, келініміз де тоба дейміз, ойымыздан шығады, ойымыздан шығады. Біз ол жақсы қарсы ала ма? Өте жақсы қарсы алады. Ол қара шаңырақ деген, Аллаға шүкір, жай ғана қара шаңырақ деп айтып қоя салсақ, ол көп нәрсені жеткізе алмай қалуымыз мүмкін. Сіздер қара шаңырақтарды, қара шаңырақты қай уақытта жиналасыздар түгел? Енді әрқайсыңыз ар жақта жүргеннен кейін бір өздеріңізге бір белгілі дәстүрге, бір белгіленген жиналатын күн, уақыт бар шығар. Енді ананың туған күнінде ма, әкенің өмірден өткен күнінде ме, бір сондай қай күндеріңіз бар түгел жиналатын? Енді ол түгел жиналамыз деп айтсам, әрине сәл артық айтып қоюым мүмкін. Ол түгел жиналу жаңа тоғыз бала болғаннан кейін, тоғыз баладан кейін пәлен немере, одан пәлен шөбере, оның әрқайсысында Қазақстан түкпір-түкпірінде қаншалықты кең болса, сол бүкіл мемлекеттің әр жағында құдайға тоба деп айтайық, жаңа Мелдехановтар бар. Енді оның бәрі бір күнде түгел жинала аламыз десем, сәл өтірік болар. Себептермен келе алмай қалатындар болады, себептермен кешігіп келетін болады, себептермен алдында келіп кететіндер болады. Бірақ қалай болған күнде де қара шаңырақ біз үшін ол киелі, ол киелі құтты жер, киелі мекен. Ол жерде біздің ізіміз қалды, ол жерде біздің ата-анамыздың, біздің бабамыздың иісі бар, ізі бар. Сондықтан да біз қай уақытта да ол жерге мүмкіншілігінше жиірек жиналғымыз келеді. Бірақ енді өмір ғой, өмірдің ағымы сондай, жаңағыдай сәт түспей жатады, бірақ сәт түскен кезде міндетті түрде анамыздың дүниеден өткен күні, анамыздың дүниеге келген күні, анамыздың жаңағы 8-ші мартында халықаралық әйелдер күні, сондай мерекелерде мүмкіндігінше жиналуға тырысамыз. Ал енді жаңағыдай ол жиналған кезде әрине анамыздың басына барып құран бағыштап еске алып жиналғаннан кейін жаңағы асымызды беріп сөйтіп қайтып жатамыз.
Ол енді менің анаңыздың көзі көргендер бар ма ұлда? Көзі көргендер қазіргі таңда өте аз қалды. Енді біреуін бір кісіні ерекше айтқым келеді. Өте бір сыйлас болып тұрған, әрі құрдас, әрі жаңағы айтқан құдам сияқты тағдырлас сондай болып тұрған бір кісі бар. Бүгінде мынау ауданға белгілі бір Кембаевтар отбасы бар, үлкен отбасы. Әсет Кембаев, о кісінің әкесі Арапбай Кембаев деген. Сол кісілердің Арапбай Кембаев деген аудандық газетте редактор болған. Ол кісі 100-ге кеп қалды ма? Ол кісі 97-ге келді қазір. Жәмила апамыз, ол жаңа Арапбай атамыз дүниеден өтіп кеткен. Бірақ сол жаңа Жәмила апамыз, сол біз ауылдас тұрдық ауылды. Ауылдас тұрдық. Оның үстінде ауылдас тұрған былай тұрсын, біз енді ол кезде баламыз. Ол жастау кездерінде ол кісілер жаңағыдай бірге тұрып, бірге жүріп, жаңа бірге аралас болып, кейін енді құрдас қой. Әсет ағамыздың өзі 80-ге кеп қалды. Сонда анасы бір 97-98-ге келді. Сол кісі бүгінгі көз тірі. Ол кісінің бір ұлы Нұрғали деген ұлы бар. Сол ұлы бірге қызмет жасаймыз. Енді бірге қызмет жасаған кейін бір түрлі себептермен әйтеуір былай үйге барып қаламыз, біз үйге қонып анаңызды сағынғанда барған кезде, иә, жаңа анамызды бір еске алып қатты деген кезде, сол үйге барып қалған кезде ойпырмай, жаңа кісінің былай еске алу қабілетін соншалықты сақталғаны, есіктен кіргеннен мен енді жас кезімде бәрі бейімбет деп емес, беймен деп атаған, ой айналайын беймен ба, келдің ба деп жаңа менің атымды айтып қолымды алып апамды еске алып сол бұрынғы өткен өмірлерін еске алып біраз қасында отырып сағынышыңызды басып келесіз ба? Мен де басам. Ол кісіге де жаңағыдай сол дұрыс шығар, жаңа өткен кісілерді есіне алып сөйтіп біраз қасында отырып келетін кезі бар. Сол сияқты енді бір екі кісі бар. Сіз бақытты екенсіз. Анаңыздың, әкеңіздің көзі көрген ауылда сондай дана қариялар бар екен әлі. Анау айтады ғой қазақта, әкең өлсе де әкең көзін көрген өлмесін деп. Сол сияқты нәрсе ғой, жаңағыдай анамыз дүниеден өтті, бірақ анамызбен жаңа тағдырлас замандас болған кісілер бір екеуі бар, соларды көрген кезде кәдімгі анамызды көргендей бір сезімде қаламыз. Бекер, мынау бағдарламамызда сіз анамыз туралы керемет әңгімелерді айтып жатсыз. Ал енді сіздер аналарыңызға үлкен құрмет көрсеттіңіздер, разылығын алдыңыздар, әлі де бір сәт ұмытып атқан жоқсыздар. Туған күнде, өмірден өткен күнде қара шаңырақта жиналып ас бересіздер, еске түсіресіздер. Мынау көрерменге, анасы бар көрерменге, анасынан айырылған көрерменге қандай өзіңіздің, мынау қазіргі сізде біраз жасқа келіп қалдыңыз, өсиет айтатын жастасыз, осы көрерменге қандай өсиет айтар едіңіз, қандай тілегіңіз бар? Ол енді осындай былай бір қарағанда бүйтіп оп-оңай сұрақ сияқты, оп-оңай бір не сияқты, ал бірақ бұл ана деген қай уақытта да үлкен ұғым ғой. Мен жаңа айтып жатырмын, 6 ұл 3 қыз өсірді. Ең үлкеніміз әпкеміз бүгінде өмірде бар, 75-ке келеді жақында. Одан кейін Аймахан ағамыз, Нұрмахан ағамыз, одан кейін жаңа айттым 79 жылы ағамыз, Нұрымбет деген ағамыз қайтыс болған деп. Одан кейін менен үлкен ағам осы да 2010 жылы қайтыс болды. Одан кейін мен, одан кейін інім қарындасым. Ол бәрімізге анамыз, бәрімізге бірдей. Мысалға ол үлкеніне де кішісіне де, анамызға да әкемізге де бәріміз бірдей болдық. Мен өзім мақтан етем, менің әкемнің, шешемнің бізді осындай тәрбиелеп, осылай өсіріп, бәрімізге білім беріп, осы ел үшін, жалпы жер үшін қызмет ететін, сонымен қатар осы ел үшін, жер үшін деп қашанда болса елдің, жердің намысын қорғайтын азамат етіп өсіргендеріне мен қашанда мақтан етемін. Жаңағы айтып жатсыз, не дер едіңіз деп, анасы не деуге болады? Ана еш уақытта баласын қарызға дүниеге әкелмейді, қарызға тәрбиелемейді, қарызға өсірмейді. Ана дүниеге әкеліп, дүниеге өмір сыйлап, тәрбиелеп, өсіріп, ел қатарына қосып, адам етіп шығарғаннан кейін не айтуға болады? Тек мына өмірдің соңына дейін, мына біз анамыз өмірден өтіп кеткеннен кейін бізге ол
жақсы мәлім нәрсе, өмірінің соңына дейін мүмкіндігінше анасын қадірлеу керек, құрметтеу керек. Шама шарқының келгенінше анасын көкке көтеріп жүру керек. Ол жаңағыдай, мен анамның қарызын, мынандай істесем анамның қарызынан құтылам, ана мынандай істесем ананың, оның барлығы бос сөз. Ананың қарыз, анаға ешкім қарыз емес, ешқандай бала қарыз емес. Бала да анаға қарыз емес, ана да балаға қарыз емес. Ол парыз. Ананы өмірден өткенше көкке көтеріп өтіп. Тоғыз ай көтерген, ақсып берген. Тоғыз ай көтерген болса, ананы біз өмір бойы көтеруіміз керек. Дұрыс, рахмет. Мен қазір өзім бағана осы бағдарламаның басында айттым ба, айтқан жоқпын ба, мен ойланам. Осы қазір анам өмірден өткенде мен 14 жыл болса, 14 жылда бір сәт анам менің есімден кеткен емес. Бір сәт кеткен емес. Өмірімнің соңына дейін бір сәт есімден кетеді деп ойламаймын. Сондықтан да анама мен сондай бір соншалықты бір керемет жақсылық істей алдым ба, істей алмадым ба білмеймін. Бірақ өмірімнің соңына дейін мен анамды құрметтеп өтетінімді мен білемін. Өйткені мен ол бір мен емес, жалпы адам баласы солай болады деп ойлаймын. Ал енді өзімнің бауырларым туралы мен толық сеніммен айтамын. Мейлі өмірден өтті, бірақ біз үшін анамыз біздің жүрегімізде, біздің көңілімізде, біз үшін ол мәңгі бақи, өзіміз өмірден өткенше анамыз өмірден өтті деп есептемейміз біз. Құрметті көрермен, 9 ай көтерген, ақ сүт берген, осындай жағдайға жеткізген, баласын өмір бойы жүрегінде алып жүрген анаға біздің бүгінгі студияда қонағымыз Бекен сияқты өмір бойы жүрегіңізде аналарыңыздың жарық бейнесі сөнбесін. Аналарыңыздың көзі тірісінде қуантыңыздар, құрметтеңіздер. Әрбір сәтін пайдаланып сауапқа бөленіңіздер. Келесі бағдарламаның кейіпкері болам десеңіздер, хабарласыңыздар. Аналарыңызды айтыңыздар, аналарыңызбен мақтаныңыздар. Аналарымызды елге танытайық, өзіміз құрметтейік. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.